Қаржырау ауданының тұрғыны Батыр Дәрменов өзінің жылыжайында өскен қиярын тонналап саудаға шығаруда. Ол пайызы жеңілдетілген несиеге қол жеткізіп, бизнесін аяққа нық қойған. Енді кәсіпкер жылыжайды кеңейтіп, қызанақ өсіруді қолға алмақ. Өңірде өткен жылы мемлекеттік бағдарлама аясында қаржы ұйымына несие алған 600 адам өз ісін дөңгелетіп отыр. Тілшіміз Руслан Нұрланұлы сол өңірден. Батыр Дәрменов 2018 жылы жылыжай салып қияр өсіруді қолға алған. Бір жылда 160 тонна өнім алды. Алайда кәсіпкер мұнымен шектелмеді. 2022 жылы тағы бір жылыжай салып өнімін 3 есе арттырды. Біз жылына 400-450 тонна өнім аламыз. Келешекте тағы 1,5 гектар қосып 1000 тоннаға дейін жеткіземіз деген планымызда бар. Біз 150 миллион общий алғанбыз. Біздің проектіміз қазір 430 миллионға тұрады. Жылыжайды алғалды қадағалайтын құрылғы орнатылған, тіпті компьютердің көмегімен іштегі температура мен жердің құнары да бақыланады. Тамшылатып суару әдісінің арқасында су да тиімді, әрі үнеммен жұмсалады. Барлық жұмыс автономды түрде жүзеге асады. Тек жиын терім уақытында қосымша жұмыскерлер жалданады. Осылайша заманауи технология көмегімен бағбан сапалы өнім алуға қол жеткізген. Бұл жерден шыққан қиярға Қарағандыдағы сауда орындарынан сұраныс зор. Вот у нас такой сорт. Бұл қиярдың танто деп аталатын түрі. Салмағы 200 грамм болады. Ұзындығы 20-25 сантиметр. Заманауи технология көмегімен осындай бір келкі өнім аламыз. Жылыжайымыз қысы жазы жұмыс істейді. Енді кәсіпкер қызанақ өсіруді қолға алмақ. Алдағы уақытта жылыжай санын арттырып, тағы 70 адамға жұмыс орнын ашпақ. Ол үшін пайызы жеңілдетілген несие алады. Жалпы облыс бойынша мемлекеттік бағдарлама аясында қаржы ұйымынан 2022 жылдың өзінде 600 кәсіпкерге 20 миллиард теңге көлемінде несие рәсімделген. Соның негізінде түрлі бизнес жобаларын іске асырған. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.